Сәлем достар, бүгін мына видеокамераға обзор жасайтын боламын. Управлениясы өте жеңіл, өте ыңғайлы. Алғаным 6 айдан асты. Мінекей, оңға, солға, жоғары, төмен деген сияқты осылай углдарын өзгертсеңіз болады. Мінекей. Мына жерде мысалы мен бұрайын, мына жерде бұрайын. Және бұның ерекшелігі өзінің дисплейі бар, және кнопка вызова бар. Яғни осы кнопкаларды басу арқылы ата-анаға звондайды. Яғни сіздің телефоныңызға звонок келеді. Мінекей, осылай звонок келеді. Және алған кезде олар да сіздерді көреді, олар да бізді мына дисплей арқылы көретін болады. Ал сіздің экраныңызда ол осылай көрінетін болады. Және осы жерде камераны ары-бері, оңға, солға, төмен, жоғары деген сияқты қозғай аласыз. Және одан бөлек сіз мына жерде мына видеоконференция дегенді басып, тоже өзіңізде хабарласа аласыз. Міне мына жерде бассаңыздар, сіздердің дауыстарыңыз камерадан шығатын болады. Ал егер сіз мына қасында тұрған қалынған суреті тұр ғой, соны бассаңыздар, сіздерде камераның ар жағында қандай дыбыстар бар, соны еститін боласыздар. Және одан бөлек мына жердегі поделиться арқылы үйде мысалы әкесімен немесе тағы да басқа адамдармен бөлісіп бірге қарасаңыздар болады. Жалпы бұл камера бізде өзінің флешкасымен бірге келген болатын. Осындай. Бұл флешкада 2 күндегі запись сақталып тұрады. 360 градусқа айналатын, полный алға артқа. Комплектінде одан осындай шнуры келген болатын. Type-C. Бұның ең бір минусы даталар қытайша жазылып тұрады. Атак былай, мына жердегі датасы мінекей түсінікті барлығы. Қазіргі уақытта бәрін көрсетіп тұр. Оның бәрін сіз мен сізге приложение көрсетем, сол приложение арқылы жасайтын боласыздар. Жалпы камера мына приложение арқылы жұмыс жасайды. Осы приложение скачать етіп, осы приложение арқылы настройкасын барлығын жасайсыздар. Мына жерде жоғарыда тұрған плюс арқылы басып, осы камераны қосасыздар. Төменгі жақта сканирование деп тұр, QR код. Соны басып, камераның артындағы, осы жерде камераның артындағы QR-ді сканерден өткізсеңіздер, автоматты түрде өзі тауып береді. Дальше тапқаннан кейін осындай окошко шығады. Я принимаю деп басып, следующий шаг. Міне, Wi-Fi-ға қосылып тұр. Сол Wi-Fi-мен кіреміз. Следующий шаг дейміз. Енді мына QR-ды мына камераға көрсетеміз осылай. Арасы 20, мына жерде жазылып тұр. Арасы 10-20 сантиметр деп. Мына жерде менде 2 камера. Біреуімде қосылып тұрған, жаңа сіздерге көрсеткен залдағы камера деп тұр. Осыған кіреміз. Настройка туралы толығырақ айтып өтейін. Мына жерде информациялық устройство деп тұр. Осы жерде мысалы, егер камераның атын қоймаған болсаңыз, қойып шықсаңыздар болады. Және каждый настройкада осындай долгы бірдеңесі бар. Тоже бұл да минусы. Мына жерде атын өзгертсеңіздер болады. Сосын мына жерде управление деп тұр. Анда зеркально қылып қойсаңыз болады. Бірақ ол не үшін, мысалы сіз оңға жылжыған кезде солға жылжып жатады, солға жылжыған кезде оңға жылжып жатады. Ыңғайсыз ол, өзіме ыңғайсыз болды. Егер сізге сондай ыңғайлы болса, тоже солай істеп алсаңыздар болады. Ал мына жерде сіз басқа адамдармен бөлісе аласыз. Мына жерде громкость, микрофон, динамиктің барлығын громкость. Өте қатты қойып қажеті жоқ. Өйткені андайдан деген бірдеңелер шығып кетеді. Қатты азайтсаңыздар тоже. Сосын мына жерде настройка часового пояса деп тұр. Осыны да дұрыстап істеп алсаңыздар болады. Негізі бұны орнату өте жеңіл. Менде келуімен 8-9 мың теңге ма, сондай теңге шықты. Мына жерде астынаға түссеңіздер, оның алдындағы запистерді көре аласыз. Мына жерде. Сосын датаны қойып, негізі мына жерде 32 гигтік карта тұр. Бұл жерде соңғы 2 күннің ғана видеосын көре аламыз. Түнде де өте жақсы түсіреді. Қолдануға өте ыңғайлы, тапсырыс беріп алдырсаңыздар еш өкінбейсіздер. Бұның ең бір жаманы,
рекламаны өте көп шығарады. Және аныңызда мына жердегі датаның да аты қытайша жазылып тұр. А так бұлай цифрлар бәрі өзімізге түсінікті тілде. Ал достар, сіздер бұл камера туралы не дейсіздер? Егер сұрақтарыңыз болса, төменде комментарияға жазсаңыздар, жауап беремін. Өзіме бұл камера өте ұнады. Дәл осындай 4К качествосындағы Wi-Fi бар, дисплейі бар, кнопка вызовасы бар камералар Қазақстанда ең кемі 20 мыңнан басталады. Ал мен бұл камераны Пиндоста небәрі 7-8 мың теңгеге алып отырмын. Бұл келумен бағасы. Ал әдеттегідей видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода кездескенше.